Ассаламу алейкум, мәлімет. Эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Мейрамбек Серікұлы, әуеліңдетті. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, қаржы министрі Ерұлан Жаманбаев жұмыс сапарымен Ақмола облысына келіп, бірқатар әлеуметтік нысандардың жұмыс барысымен танысты. Бұл туралы сәлден толығырақ мен Абзал Азаматұлы. Облыс әкімі Ермек Мыржықпаев Атбасар ауданына барып, жергілікті тұрғындармен кездесіп қайтты. Бұл туралы мен ұмсындық Наурызбаев айтамын. Жастарға жаңа Қазақстан құрудағы референдумның рөлі жан-жақты түсіндірілді. Бүгін Атбасар ауданы Самарқа ауылында қымыз мұрындық дәстүрі қайта жаңғырды. Бұл туралы мен Ерзат Смағұлов бірнеше минуттардан кейін баяндаймын. Бокстан әйелдер арасында өңір қоржынында қос жүлде. Бұл туралы сәлден кейін. Әуел ресми ақпараттар. Елімізде өнеркәсіп саласында импорт алмастыруға бағытталған 700 инвестициялық жоба әзірленді. Бұл туралы президент қабылдауында болған индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Пайдалы қазбалар кен орындарының бәріне тексеру жүргізілген. Нәтижесінде 118 лицензияның қызметі тоқтады. Министр республикалық маңызы бар автожолдарды жаңғырту, жөндеу және салу жұмыстары туралы баяндады. Президент күре жолдарының құрылысы ерекше бақылауда болатынын еске салды. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев көршілес мемлекеттермен экономикалық ынтымақтастықты дамыту қажет екеніне назар аударып, министрге бірқатар нақты тапсырма берді. Бүгіннен бастап ұлттық арнада референдум 2022 деген жаңа жоба көрерменге жол тартады. Бағдарлама барысында конституциялық реформалар талқыланып, саяси жүйедегі өзгерістер түсіндіріледі. Бұл үшін эфирге еліміздегі белгілі заңгерлер мен саясат танушылар және басқа да спикерлер шақырылады. Жаңа жоба күн сайын кешкі жаңалықтардан кейін тікелей эфирде көрсетіледі. Қазақстандықтардың 72% конституциялық түзетулер бойынша референдум өткізу идеясын қолдайды. Мұны әлеуметтік онлайн сауалнама нәтижесі көрсетті. Орталық коммуникациялар қызметі халықтың алдағы саяси шараға деген көзқарасын, жалпы қоғамның пікірін саралап отырады. Соңғы сауалнамаға қатысқандардың 78%-дан астамы референдум 5-ші маусымда өтетінін біледі. 69%-ға жуығы дауыс беруге баруды жоспарлап отыр. Түркістанда халыққа ата заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулардың негізгі бағыты мен маңызы түсіндірілді. Референдумды қоғамды қолдау жөніндегі республикалық штабтың ұйымдастыруымен өткен өңіраралық көшпелі кездесуге Алматы, Жамбыл, Қызылорда, Түркістан облыстары мен Шымкент қаласының аудандық қалалық мәслихат хатшысы, тұрақты комиссия төрағасы және депутаттар қатысты. Сонымен бірге қоғамдық кеңес пен ардагерлер ұйымының өкілдері, кәсіпкерлер, жастар, шаруа қожалық жетекшілері мен дихандар шақырылды. Басқосуда республикалық штаб мүшелерін 5-ші маусым күні халықтың дауысы маңызды екенін атап өтіп, бір кісідей қатысуға шақырды. Бұрын тек қана партиядан сайланатын депутаттар, енді аймақтардың өздері дауыс беріп, депутаттар сайланады. Ал бірақ осы аймақтардың өздерінің дауыс беріп сайлаған депутаттары белгілі бір уақыттан кейін халық өз берген уәдесін орындамаса, халықтың көңілінен шықпаса, оны кері қайтарып алуға правосы бар. Осындай көп өзгерістері бар. Бұл конституциядағы өзгерістердің ең үлкен мәні бұл әділеттілік. Өңір жаңалықтарына оралсақ, Елорда іргесіндегі ауылдар күн сайын өсіп, өркендеп келеді. Бір ғана Родин ауылының өзі былтыр мемлекетке 3 миллиард теңге салық төлеген, ал ол көрсеткішті биыл 4 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда бар. Ауылдағы инфрақұрылым қарқыны да көңіл қуантады. Ақмола облысына жұмыс сапарымен келген премьер-министрдің орынбасары, қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев Родин ауылындағы әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысып, халықпен кездесті. Ерұлан Жамаубаев алдымен Родинадағы әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Өндірістік аймақтарын аралап, жергілікті халықпен кездесті. Жиында өңір басшысы Ермек Маржықпаев аграрлы аймақтың бірқатар көрсеткіштері мен нәтижелі жетістіктеріне тоқталды. В этом году мы будем сеять 5 100 000. Біз осы жылы 5 100 000 гектарға дән сіңіруді жоспарлап отырмыз. Былтырғы жылмен салыстырғанда 100 000 гектарға артық. Өткен жылы ауа райы қолайсыз болды десе де біз 4 000 000 тонна астық жинадық. Соның 2 000 000 тоннасын экспорттадық. 1 000 000 тоннаны ел ішінде саудаладық. Ал 1 000 000 тонна астық тұқымға қалды. Шағын ғана Родина ауылында бүгінде 2000-ға жуық адам тұрады. Олардың жайлы өмір сүруіне барлық жағдай қарастырылған. Білім ошағы мен балабақша, әрі серіктестіктер жұмыс істейді. Ауылдың дәл ортасында құлшылық үйі де салынып жатыр. Осының барлығы жеке инвестор есебінен жүргізілуде. Енді Родинадағы тағы бір мәселе ауыз су тапшылығы. Кездесуге келген жергілікті агрофирма жетекшісі министрге осы сауалды жолдады.
У нас есть в летний период. Бізде жазғы уақытта су тапшылығы қатты сезіледі. Біз жыл сайын өсіп кеңейіп келеміз, көптеген әлеуметтік нысандар салудамыз. Бірақ ауыз су мәселесі аздап қолды байлады. Осыдан 3 жыл бұрын біз жобалық сметалық құжатты өзіміз дайындағанда, жоба 600 миллион теңгеге жуық еді. Бірақ біздің жобамыз мақұлданбады. Егер сметалық құжаттардың барлығы дайын болса, заң бойынша қарастырайық. Сондай-ақ мен Родина ауылы жайлы айтар болсам, біз қазір жаңа Қазақстан құрудамыз. Егер әр ауылдың жағдайы мен әлеуеті осындай болса, онда жаңа Қазақстанның іргесі берік болары сөзсіз. Бұдан кейін Ерұлан Жамаубаев бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Онда да қордаланған бірнеше мәселені көтерілді. Әсіресе бірнеше жылға созылған Қараөткел ауылының жол құрылысына қажетті қаражат қашан, қай кезде бөлінетінін сұрап білдік. Елді мекеннің жолдарын дамытуға, егер қателеспесем, 7 миллиард теңгеден артық қаражат керек. Біз біраз қаражатты былтыр бөлген болатынбыз. Және де биылды бөлдік. Нақтылау кезінде қаржыландыруды біз 2,9 миллиард теңгеге дейін көтердік. Яғни қаражат молына бөлініп жатыр. Енді жобаны аяқтау үшін шамамен 1,2 миллиард теңгеге жуық қаражат керек. Біз бұны жоспарлы түрде, егер де нақтылау болса, нақтылау кезінде, нақтылау болса, келесі жылдың бюджетіне міндетті түрде кіргіземіз. Брифингте осы тектес көптеген сауал қойылды. Сұрақтардың дені Елорда маңындағы ауылдарға қатысты болғаны жасырын емес. Өз кезегінде министр барлық сұрақтардың кезең-кезеңімен шешілетінін мәлімдеді. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат. Облыстық полиция департаментінің жаңа бастығы өңір активіне таныстырылды. Президент әкімшілігінің келісімі бойынша ішкі істер министрінің бұйрығымен Ақмола облысы полиция департаментінің бастығы қызметіне полиция генерал-майоры Думан Таев тағайындалды. Думан Таев 1967 жылы 13 наурызда солтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт Шалақан ауданы Көктерек ауылында дүниеге келген. Ішкі істер органдарындағы қызметін 1988 жылы бастаған. 1991-2004 жылдар аралығында Петропавл қаласында түрлі лауазымда қызмет еткен. Осы лауазымға дейін Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің криминалдық полиция департаментінің бастығы болған. Қатардағы 88 жылы бастабой сержанттан бастап бүкіл саланы өтті. Осы сіздердің ортаңыз келіп мен өзінің бағдаршылығы атыр. Осы көкші өнеріне келіп генерал шенін алды, президенттің қолынан. Сондықтан енді осының бәрі беріліп, осы халыққа қызмет жасайды деп ойлаймыз. Сіз жұмысты жүйелі жүргізіп, тез бейімделіп кетесіз деп сенемін. Облыстық полиция департаментінің одан әрі дамуына айрықша үлес қосарыңызға сенемін. Сондай ақ ішкі істер министрі облыстық полиция департаментінің жұмысымен де танысты. Құқық бұзушылықтарды тіркеу мақсатында бізде Ақмола облысының аумағында 20 стационарлық жүйе орнатылды. Оның 12-сі Көкшетау қаласында, 8-і Щучинск Бурабай курорттық аймағында. Ішкі істер министріне 112 жедел қызметінің жұмысы туралы хабарланды. Техникалық жабдықтармен және қызметтік машиналармен таныстырылды. Сонымен қатар Марат Ахметжанов кездесу барысында алдағы референдум тақырыбы мен оның ел тарихындағы маңызды туралы сөз қозғады. Абзал Азаматұлы, Айгерім Бегенова, Жүрсін Өмірзақ, Рахат Жұмабек, Көкші ақпарат. Өткен жылмен салыстырғанда облысқа тартылған инвестиция көлемі 52% азайған. Атбасар аудандағы көрсеткіште төмен. Бүгінде соның салдарынан жаңа жұмыс орындары ашылмай, халық екі қолға бір күрек таба алмай қынжылуда. Ауданға жұмыс сапармен барған өңір басшысы Ермек Маржықбаев тиісті сала мамандарының қызметін сынға алды. Сондай аймақ басшысы жергілікті тұрғындарды жеке мәселесімен қабылдап, өңірдегі бірқатар нысанның жұмысымен танысты. Атбасар даму әлеуеті жоғары аудандардың бірінен саналады. Аймақта ауыл шаруашылығы қарқынды дамуда. Соңғы 3 жылда мал басы артып, ет сүт өндіруге ерекше басымдық берілген. Алайда бүгінде тұрғындардың орташа жалақысы көңіл көншітпейді. Өңір облыс бойынша 14-ші орында тұр. Аймақ басшысы Ермек Маржықбаев оның өзі мұғалімдер еңбекақысының арқасында ғана артып отырғанын айтады. Ауданда кіріс те төмендеген, ал оған жауап беретін департамент жетекшісі жиынға қатысқан жоқ. Есть проблемы, о которых мы должны говорить. Есть понятие доходной части бюджета. Сегодня вот депутаты, акимат, все отправили в бюджетную заявку, в область все считают, что деньги должны поступать только с области. Надо заниматься доходной частью бюджета. К сожалению, темп просто упал.
Соңғы 3 жылда ауданда ұзындығы 50 мың метр болатын сумен жабдықтау құрылғысымен 140 шақырым жол жөнделген. Оған бюджеттен 3 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Біз Сепе, Бесе, Хазлет ауылдарындағы сумен жабдықтау құрылғыларын ретке келтірдік. Қазір Атбасар қаласында су құбыры және кәріз жерлеріне күрделі және орташа жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сондай-ақ Бастау ауылының көшелерін жарықпен қамту жұмысы да аяқталды. Облыс бойынша 80% жолдың жағдайы жақсарды. Атбасар ауданында бұл көрсеткіш 49%-тен 61%-ке артқан, яғни жұмыс жүріп жатыр. Қазір Атбасар Сочинская автомобиль жолындағы 9 шақырымға созылатын көпір құрылысының жобасын аяқтауға жақынбыз. Бұл аудан тұрғындары үшін жағымды жаңалық. Ақан Құрманов көшесінде қайта жаңарту жобалары қолға алынады. Сондай-ақ ауыл аймақтардағы жолдарды да орташа жөндеуден өткізбекпіз. Алайда тұрғындар аудандағы жол су мәселесі әлі де өзекті екенін айтады. У нас самый главный вопрос это вода. Біздің ауылда су мәселесі аса өзекті. Қанша жылдан бері осы проблеманы айтып келеміз. Алайда еш қозғалыс жоқ. Бір жерден ескі құдық тауып алдық, соны тазартып, сол жерден су алып жатырмыз. Бүгінде республикалық меншіктегі осы су құбыры бойынша жұмыстар жүргізілуде. Оны жобалауға мемлекеттен 387 миллион теңге беріледі. Биыл жобаның құжаттары бітеді. Келесі жылы жұмысты бастаймыз. Ауданның тағдырына бейжай қарамайтын тұрғынның бірі Павел Рудик. Ол аймақтағы қордаланған мәселелерді әлеуметтік желілерде жиі көтереді. Бүгінгі жиынға да облыс әкімімен көзбе-көз кездесіп, халықты толғандыратын сұрақтарға жауап алу үшін келген. Вопрос касательно улиц Ауэзовой, Веденеева и Клары Амировой. Я несколько раз поднимал вопрос касательно автомобильных дорог на данных улицах. Акимат города дал ответ, ссылаясь на область. Якобы, если бюджет будет, то и ремонт, соответственно, будет. В связи с чем вопрос, будет ли бюджет выделен на данные улицы на покрытие этих дорог? Ну вот каждый год мы выделяем средства от Басарова. А здесь вы уже сами внутри делите, на какие улицы эти деньги отправить, эти средства. Мы даем, в прошлом году 500 миллионов дали. 200 миллионов. Да, за прошлым годом. Позапрошлым году 700 миллионов. Вот 700, 200, вот, то есть мы даем средства. Здесь вы внутри сами решаете. Аймақ басшысы Ермек Боранбайұлы жиында қойылған сұрақтардың барлығына жауап беріп, бір қатар тапсырманың орындалуын тікелей өз бақылауына алатынын айтты. Сондай-ақ облыс әкімі кездесуден кейін азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Мына-міне, соны неге Подольскийден кругом ответ, мына әкемнің туғанысы, командир конной сабельной дивизии, соған не қойғыздан деп екі соғыс өтті, советско-финский. Әрі қарай өңір басшысы Ермек Маржықпаев аймақтағы жақсы супермаркетінің жұмысымен танысты. Аталмыш дүкен сөрелеріне қойылған тауарлардың көбі Ақмола облысында өндірілген, азық-түлік бағасы да көңілге қонымды. Біз жергілікті кәсіпкерлермен тығыз әріптестік байланыстамыз. Облыс бойынша бізге тауар жіберетін басқа да кәсіпорындар бар. Бұл біздің екінші нүктеміз. Біріншісі жақсы ауданда орналасқан. Алдағы уақытта Көкшетау қаласында да ашуды жоспарлап отырмыз. Хлеб хочу купить, очень хороший. Он, наверное, только сегодня дает. Или он всегда по этой цене? А по какой цене? 90. Вот это 110, 105, а это 90. Аймақта соңғы 3 жылда біршама жұмыс тындырылды. Инфрақұрылым дамып, абаттандыру, тұрғын үй құрылысы сынды мәселелерде өз шешімін табуда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев тұрғындарды алаңдатқан проблемалар қашанда басты назарда болатынын жеткізді. Омсындық Наурызбаева, Дархан Мүжібаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Хабарын жалғастырамыз. Бүгін парламент сенатының депутаттары Көкшетауға келді. Халық қалаулылары Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің студенттерімен және профессорлық оқытушылық құраммен кездесті. Басты тақырып 5 маусымда өтетін референдум.
Кездесудің алдында сенаторлар университеттің электронды кітапханасының жұмысымен танысты. Ашылғаны көп уақыт бола қоймаса да студенттердің сұранысы жоғары. Соңғы үлгідегі құрал-жабдықтармен жарақтандырылған. Форматы да өте ыңғайлы. Одан соң халық қалаулылары жаппай онлайн ашық курс орталығының жұмысында оң бағалады. Ол дегеніміз қазіргі заманғы цифрлы процестерді пайдалану арқылы жасалған дәстүрлі дәрістердің баламасы. Мы сейчас задачу ставим, чтобы вузы, они же республиканского подчинения, да? Поэтому они всегда подчинялись вертикаль вверх. Сейчас задача стоит, чтобы вы отвечали требованиям региона. Да. Даже такая программа, и сколько миллиардов выделяет? 4 миллиарда выделяют на каждый университет. Три, да? 4 миллиарда. 4 миллиарда. А для чего это дается? Сендеряк, мы должны для того, чтобы вы прежде всего готовили специалистов и решали вопросы регионального уровня. Мұндай кездесудердегі басты мәселе референдум заңға енгізілетін өзгерістер Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің қабырғасында да талқыланды. Қазір халық қалаулыларының барлығы елелді аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Басты міндет референдумға дайындықтың барысын көзбен көру, халықтың пікірін тыңдау. Шындығына келгенде референдумды өткізу халыққа деген сенімділікті білдіреді. Халықтың ойы қандай, соны білу, олардың пікірімен санасу. Сондықтан қазір біз өзгертуге шығарылған сұрақтардың әр қазақстандыққа қолжетімді болуын қамтамасыз етуіміз қажет. Самый главный вопрос надо прийти обязательно проголосовать. Почему? Міндетті түрде келіп дауыс беру керек. Өйткені сіз бен біз жаңа Қазақстан құруға талпынып жатырмыз. Осы референдум біздің болашақ тағдырымыз шешеді. Сондықтан еліміздің жарқын болашағына баршамыз алаңдауымыз қажет. Атазаның 33 бабына өзгерту енгізіледі деп жоспарланып отыр. Ол құжаттың 25%. Тәуелсіз Қазақстан тарихында алғашқы референдум 1995 жылы өткізілді. Араға 27 жыл салып, еліміз үшін маңызды шешім 5 маусымда қабылданбақ. Жансұлу Жанқұл, Александра Гауэрт, Марат Ахметжанов, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат. Бурабай ауданының жастары референдумды қолдайтындарын айтады. Жастардан құралған штабтың өкілдері жоғарғы оқу орындары студенттерінің басын жиып 5 маусымда өтетін республикалық референдумның әрбір тұрғын үшін маңыздылығын түсіндірді. Жиында жаңа Қазақстан құрудағы референдумның рөлі жан-жақты түсіндірілді. Кездесуге келгенде жалпы республикалық референдумды өткізудің маңыздылығы мен оған әзірлік барысын талқыға салды. Жастар маңызды шараның жауапкершілігін сезіне отырып, әлеуметтік зерделілік танытуға тиіс екенін жеткізді. Кездесудің мақсаты әрине жастардың арасында алдымызда күтіп тұрған аса маңызды бір саяси жағдайдың рөлін, жаңағы мән мақсатын талқылап алу, оларға түсіндіру мақсатында кездесу. Референдум дегеніміз енді жалпы халықтық қатысып шешілетін өмірі жалпы еліміздің, мемлекетіміздің болашақтағы бағыт-бағдарын анықтайтын, болашағын анықтайтын аса бір маңызды саяси оқиға. Сондықтан да өздеріңіз білесіздер, енді референдум соңғы жыл 95 жылы өтті. Осы референдумда 33 бапқа өзгерсең, 31 бапқа өзгеріс, 2 жаңадан бап енгізілгелі отыр. Сондықтан да бұл жерде жастарымызға не үшін маңызды қатысқаны, себебі біз екінші республика деп айтып жатырмыз, содан кейін жаңа Қазақстан мәселесі деп айтып жатырмыз. Осының барлығын болашақта құру үшін заңды негізде, заңды тұғырнама негізінде осы ата заңымызға өзгерістер енгізіп, жалпы осындай өзгерістерді қабылдау үшін қолайлы жағдай жасау керек. Расында да жастардың көбісі референдум не екенін, ол не үшін керек екенін, неге осындай жұмыс атқарып жатыр, осы туралы ешкімнің расында да ақпараты бүгінгі күні жоқ. Енді осы ақпарат бойынша осылай біз келіп, әрбір облыстарға, әрбір аудандарды аралап, осында кездесу өткізіп жатырмыз. Біздің осы ассоциациямыздың, Қазақстан жастар конгресінің ассоциациясының ішінде 108 ұйым бар. Сол 108 ұйым осы бір айдың ішінде 200-ден аса осында кездесу өткізеді деген жоспарлануда. Жиында ұйымдастырушылар ата заңға енгізілетін өзгерістер жаңа Қазақстандағы жастардың болашағы үшін жасалатын дүние екенін айтып, жастарға ел тағдырына бейжай қарамай етене араласуға шақырды. Айта кетейік, түсіндіру жұмыстары Ақмола облысының барлық ауданын қамтиды деп жоспарланып отыр. Салтанат Сәрсенбайқызы, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Облыс орталығында өңірлік кәсіпкерлер палатасы мен экономикалық тергеу департаменті өкілдерінің қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Кездесуде кәсіпкерлік қызметінің негізгі проблемалық мәселелері қозғалды. Іс-шара барысында шағын және орта бизнес кәсіпкерлерінің мәселесі талқыланды. Защита прав предпринимателей является у нас
Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау атамекен институтының негізгі мақсаты. Кәсіпкерлердің проблемалары, олардың жиі қойылатын сұрақтары жаһандық жүйені құрайды. Сондықтан біз оны назардан тыс қалдырмаймыз. Кәсіпкерлер арасында заңға бағынбайтын азаматтарды кездесетін мысалы бүгінгі таңда тек агроөнеркәсіптік секторда жеті бұзушылық анықталған, ойын бизнес саласында бір жасырын казино, екі ойын терминал, бір онлайн казино қызметі жойылды. Нашим департаментом, руководством агентства. Агенттік башылыға арқашан кәсіпкерлерді қорғау, олардың занды құқықтарын сақтау мәселесін қояды. Бұл ең алдымен барлық занды тараптардың қылмыстық заңнаманың сақталуы. Тексеру кезінде бұл жедел қызмет заңымен реттеледі. Жалған шот фактураларды шығарумен айналысатын адамдар тобы да ұсталды. Бақылаудағы кәсіпорындардың 9 мөрі тәркіленді. Мемлекетке келтірілген залал 1 миллиард теңгеден асты. LF Force халықаралық қаржы пирамидасының ұйымдастырушысы ұсталды. Заңсыз іске 10 мыңнан астам салымшы тартылған. Жансұлу Жиенқұлова, Әйгерім Бегенова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат. Хабарымыз жалғастырамыз. Ақмола облысының аумағында апатты құтқару және кезек күттірмейтін жұмыстардың практикалық іс-қимылдарын пысықтауға байланысты тактикалық арнайы оқу-жаттығу жиын өтті. Іс-шара оқу-жаттығу полигоны базасында ұйымдастырылды. Аталған шара өмір үшін бірігу республикалық конференциясы шеңберінде жүзеге асырылды. Жоспар бойынша ұшақ Краснояр ауылының маңында апатты жағдайда қонды. Ұшақтың қозғалтқыш бөлігінің жануы байқалды, шығу есіктері бұғатталған. Апаттық қону кезінде әуе кемесінің алдыңғы бөлігі көп пәтерлі тұрғын үймен соқтығысып, оның салдары өртке ұласты. Сондай-ақ темір жол өткелінде жолаушылар автобусының жеңіл автокөлікпен соқтығысуы орын алды. Жеңіл автокөлікпен автобус жолаушылары ішінде зардап шеккендер бар. Зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсету пункті ұйымдастырылды. По инициативе общественного объединения Национальная медицинская ассоциация. Ұлттық медициналық қауымдастық қоғамдық бірлестігінің бастамасы бойынша ғылыми-практикалық конференция өткізілуде. Оның басты көздегені табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды жою кезінде азаматтық қорғау органдары медициналық ұйым арасындағы өзара іс-қимылды арттыру. Оқу-жаттығу жиынына қатысушыларға өртті сөндіруге және зардап шеккендерді құтқаруға 20 минут уақыт берілді. Және осы мерзім ішінде алғашқы медициналық, психологиялық көмекте көрсетілді. Осындай қысқа мерзімде бәрін тындыру кәсіби білікті мамандар үшін аса қиындық тудырған жоқ. Оқу-жаттығу жиыны төтенше жағдайдағы түрлі құрылымдардың үйлесімді жұмысын көрсетті. Сегодня мы увидели реальные результаты совместных действий. Біз бірлескен іс-қимылдың жемісін көрдік. Азаматтық қорғау күштері мен құралдарының медициналық құрылымдарымен өзара іс-әрекетін бақыладық. Мұндай жиындардың маңызы өте зор. Егер біз аяқ астынан болуы ықтимал төтенше жағдайларға алдын ала дайындалмасақ, нақты жағдайда абдырап қалуымыз әбден мүмкін. Тактикалық арнайы оқу-жаттығуларға бірден бірнеше ұйым қатысты. Олардың арасында Ақмола облысының төтенше жағдайлар департаменті, өрт сөндіруші құтқарушылар, жедел медициналық көмек, Қызыл Крест және Жартай қоғамдық бірлестігінің еріктілері де болды. Ерзат Смағұлов, Александра Гауэрт, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Атбасар ауданында қымыз мұрындық дәстүрі республикалық деңгейде тұңғыш рет аталып өтті. Іс-шараға 3000-нан аса ауыл тұрғыны мен Қарағанды, Нұрсұлтан, Көкшетау, Жезқазған қалаларының өкілдері қатысты. Қымыз мұрындық бұл қымыздың алғашқы мерекесі. Бұл тек қана Қазақстанда ғана емес, көптеген көшпелі халықтарда да танымал. Қырғызстан, Башқұртстан, Моңғолия, Якутия елдерінде де аталып өтіледі. Дәл осы дәстүр бүгін Атбасар ауданы Самарқа ауылында қайта жаңғырды. Қазағымның енді жылқыменен бірге өскен көшпенді қазақ біз. Абай атам айтқандай шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ. Ой желке тік мойынды сауыры кең осындай жүйріктер болады деп бұрын аттың ақтауы бар. Сол сияқты жылқыменен қымыз деген бірге жүрілетін осындай ұғым. Бүгін қымыз мұрынды ұлттық салт дәстүріміздің бірі бие байлау. Үлкен іс-шаралар, ұлттық балуандар іс-шаралар жақсы жүріліп жатыр. Осы ұлтымыздың ерекше жаңалықтары ары қарай жалғаса берсін деген тілегім бар.
Атбасар ауданының әкімдігі Ұлы Тағзым қоғамдық қоры мен бірлесіп өткізген Көкмайса Атбасар атты қымызмұрындық этнофестивалінде күбі ұстау, бие байлау, асауды үйрету үрдістері көрсетілді. Қазақ күресінде балуандар білек күшімен сынасып, ауыл балалары асық ойнады. Сондай-ақ ұлттық нақыштағы ыдыс-аяқтар көрмесі ұйымдастырылды. Абай атам айтып кеткендей, қазағымыздың ең басты қателігі жақсы мен жаманды айырмадық біз бірнеше жылды. Енді міне осы түркі заманынан келеатқан дәстүрімізді осы жоғарыдан келіп, ЮНЕСКО-дан келіп бізге көрсетіп атыр осылай. Қымыз деген ол шипа, денсаулығымызға бәріне шипа. Аллахым халқымызға тауфиқ берсін, хидаят берсін, бақ берсін. Жалпы қымыз мерекесі үш бөліктен тұрады. Но алғашқы қымыз бие байлау деп аталады. Осыдан кейін қымыз мұрындық 5-6 күннен кейін. Әбден қымыз дайын болған кезде. Сосын күзде сірге жияр деген бар. Көбісі біле қоймайды. Енді жалпы бұл қымыз мерекесі біздің көнеден келе жатқан мерекеміз. Мысалы, қазақтың қай мерекесі десе, жұрттың бәрі Наурыз дейді. Иә, Наурыз біз тойлаймыз, қолдаймыз, тойлап жүрміз. Бірақ ол көп халықтардың мерекесі. Сосын жалпы Иран елінен шыққан. Айт болса, мысалы, мұсылмандармен келген. Жаңа жыл христиандармен келген. Ал мына қымыз мерекесі біздің 6000 жылдан бұрын болған, содан бері келе жатыр. Сондай-ақ іс-шараға қатысушылар қамшы өру, күбі ыстау, арқан өру, жүн түту, жүн сабау, жіп иіру, май былғаудан шеберлік сағаттарына қатысты. Ерзат Смағұлов, Марат Ахметжанов, Әмір Қойшыбаев, Көкші ақпарат. Бокстан әйелдер арасындағы әлем чемпионатында қос жерлесіміз жүлдегер атанды. Стамбулда өткен тартысты бәсекеде Дина Жоламан мен Карина Ибрагимова қола медальді қанжығалады. Айталық Ақмыл облысында тұңғыш рет нәзік жандылар арасындағы әлем чемпионатында екі жүлде тіркеліп отыр. Қос чемпионды жерлестерімен жақындары Нұрсұлтан әуежайында ерекше сән-салтанатпен қарсы алды. Карина Ибрагимова осымен екінші рет әлем чемпионатында бақсынады. Осыған дейін 60 келі салмақта өнер көрсеткен ол осы жарысқа 27 келіде сынға түсті. Нәтиже жаман емес, айталық 27 келі салмақ олимпиадалық салмақ дәрежесі екенін атап өткен жөн. Дәл осы салмақ дәрежесінде ең көп боксшы жиналыпты. Яғни 36 қатысушы өзара мықтыны анықтады. Солардың ішінде мен де үздік үштікке кірдім. Мен өзімді орташа деңгейде өнер көрсеттім деп есептеймін. Бір қуантарлығы қоржынымыз бос қайтпады. Ал Дина Жоламан әлем бойынша мықтылардың көшін бастап тұр. Қазақстанды есепке алмағанда Азия мен әлем тұғырына бірнеше мәрте көтерілген. Бұрынды боксшы осы жолда өз мықтылығын дәлелдей білді. Не хватило немножко, наверное. Физикалық тұрғыда дайындық жетіспеді деп ойлаймын. Төртінші кездесу болды. Аздап шаршаңқырап шықтым. Енді осы бағытта жұмыстар жасаймын. Енді аздап дем аламын. Маусым айында тағы да оқу-жаттығу жұмыстары басталады. Айта кету керек, тартысты додада 12 ару ел намысын қорғаған, соның 5-еуі жүлдеге ие болды. Ел қоржынында 4 қола мен 1 күміс медаль бар. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат. Спортфест Қазақстан республикалық спартакиадасының жеңімпаздары анықталды. Іс-шараға еліміздің түкпір-түкпірінде өткен өңірлік және облыстық іріктеу кезеңінде 7000 қатысушының ішінен оза шапқан 500-ден астам оқушы қатысты. Спортфест спартакиадасының мақсаты бұқаралық спортты салауатты өмір салтын насихаттау. Ұлдар арасындағы футзал, әскери қолданбалы спорт түрлері, шахмат, үстел, теннисі, қыздар арасындағы баскетбол, тоғызқұмалақ ұлттық ойындары бойынша үздіктер марапатталды. Біздің қор елімізде бұқаралық балалар спортын дамытуға баса назар аударып келеді. Балаларды салауатты өмір салтын баулу, дұрыс әдет қалыптастыру қазір бұрынғыдан да маңызды. Олар белсенді болып, таза ауада құрдастарымен көбірек уақыт өткізіп, қоғамға бейімделу керек. Балалар қолынан не келетінін көрсететінін, шабыт беретінін осындай спартакиаданың ұйымдастырылуын қолдаймыз. Жарыстан кейін іріктеу кезеңінде қолданылған барлық спорттық жабдық әрбір өңірдегі 30-дан астам мектепке беріледі. Міне осылайша балалар спортпен шұғылдана алады. Үш жыл ішінде Спортфест Қазақстан жарысына 21 мыңнан астам оқушы қатысқан. Спартакиада биыл балалар жылы аясында ұйымдастырылды. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген балғын спортшылар жобаның арқасында жаңа достар тауып, біршама қызықты бастан өткізді.
Мне понравилось здесь. Мен осындай жарыстарға алғаш рет қатысып, бірінші орын алдым. Әрине, өте қуаныштымын. Финалдың ұйымдастырылуы маған ұнады. Өте көңілді және қызықты болды. Бос уақытымызда көптеген ойындар ойнап, көңілді өткіздік. Өзіме көптеген достар тауып, олармен болашақта араласатыныма сенімдімін. Бірнеше күн бойы спартакиадағы қатысушылар сайыстан бөлек модельдеу, сурет салу, робототехника үйірмелерін аралап, мектеп тәлімгерлерінің сабақтарына қатысты. Салтанат Сәрсенбайқызы, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осында. Эфирде жақсы жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.